жігіттерімізге пояс кушак тігейік. Қазір тігі жолын көрсетемін. Алдымен баланың белін өлшеп аламыз. Менде 78 сантиметр болды. Бұл екі бүктегенде 34. Ұзындығын 11, артқы бөлігін 7 сантиметр қылып аламыз. Матамызды кесіп дайындап қойдым. Яғни алдыңғы несін үшбұрыш емес доғалдау қылу керек. Липучкамыздың мен енін 5 сантиметр қылып алдым. Ұзындығын өздеріңіз қалаған бойынша кесіп алсаңыздар болады. Енді тігуге көшейік. Алдымен матамыздың 2-10 бетін беттестіріп, оң қарататын жерін қайырып, айналдыра тігіп шығамыз. Оверлоктап шықсаңыздар да болады. Екі қабаттамай дублерин немесе флазолин жабыстырсаңыздар да болады. Өз қалауларыңыз бойынша. Міне тігіп шықтым. Енді осыны оң қаратамыз. Жаңағы тесік қалдырған жерден. Оң қаратып атырмын. Бұрыш-бұрыштарын келтіріп, жаңағы тесік қалған жерін бір тігіс жүргізіп шығамыз. Бұл артқы бөлік болады бұлар. Жіптерін алып тастаймыз. Үстінен бір үтік басып, бұрыш-бұрыштарын келтіріп басып шықсаңыздар болады. Мені липучканы да тігіп шықтым. Дайын пояс кушагымыз. Жасап көріңіздер, оңай.